WhatsApp-тан төнген қауіп, мессенджерді жаңартуда сақ болған жөн. Қара бүлдіргеннің беріктігі. BlackBerry смартфондарын әлі күнге дейін бұзу мүмкін емес. Жерден тыс үшді. Метеориттен жасалған алғашқы объект таныстырылды. Армысыздар, 24 кезет арнасының эфирінде Пранет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегідей жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабарды WhatsApp-тан қауіп төніп тұр деген ақпардан бастаймыз. Қаншалықты кең таралса, соншалықты қауіпті. WhatsApp қосымшасының интернеттегі танымалдылығы жайлы айтпаса да белгілі. Ендеше мұндай әплеттер хакерлердің де назарында екен. Соңғы кезде мессенджерді қолданушылар бағдарламаны жаңғырту қажеттігі жөнінде SMS хаттар алуда. Ақпаратты қауіпсіздік мамандары бұл жазбалар смартфонға қауіп төндіреді дегенді айтуда. Комодо компаниясының директоры Фатих Орханның айтуынша, бұл хаттар вирус шықтырады. Көбіне өзінен өзі пайда болып тұратын жарнамалар мен Калифорниялық компанияның атынан келетін хабарламалардан сақтану керек. Індет тасушы бағдарламалық қамту адамның жеке басына қатысты. Оның ішінде банк карташы жайлы ақпар тұрлайды. Мысалы, Сингапур банктері қауымдастығының клиенттері бір емес бірнеше осындай вирус анықтаған. WhatsApp арқылы таралған вирустар хакерге банк картасының нөмірі мен мобильді банктік операциялар жайлы ақпар жібереді. Банк әкімшілігі антивирус орнатуды ұсынады және қосымшаларды сенімді сайттардан жүктеу керек. Бұған алып қосарымыз жоқ. Қара бүлдірген беріктігімен ерекшеленді. Бірер күн бұрын бұқаралық ақпарат құралдарының беттерінде Голландия полицейлері, сот медицина институты мамандармен бірлесе отырып, BlackBerry смартфондарындағы мәліметтерді шифрлады деген ақпар жариялады. Канадалықтар бұл мәліметті жоққа шығарып отыр. Хабарламаның мазмұнын ұсынамыз. Мұнда BlackBerry компаниясына құрылғы мен оның конфигурациясы жайлы нақты ақпар түскен жоқ. Оның қорғалу деңгейі мен қолды болған хабарламаның мазмұнына қатысты да ештеңе айта алмаймыз. Егер бұл жағдай шын мәнісінде тіркелген болса, ол иесінің қателігінен болуы мүмкін. Негізінен BlackBerry өнімдерінің беріктігіне кепілдік береміз делінген. Бұл хабарлама арқылы құрастырушылар не айтпақшы болғаны түсінікті. Бір сөзбен айтқанда, смартфонды бұзу оңай емес. Одан басқа BlackBerry құқық қорғау органдарының сұрауы бойынша да құпия мәліметті бермейтіндігі жайлы айтылады. Ол үшін иесінің рұқсаты керек. Қара бүлдірген оңайлықпен берілмейтін көрінеді. Қараңғы түнек кедергі емес. Kickstarter краудфандинг сайтында кезекті құрылғыға қаржы жинау науқаны басталды. Енді GoPro камерасымен кеш құрымда бейнет сүруге болады. GoPro Action камералары парашютпен секіріп таудан шаңғымен сырғанағаныңызды түсіруге жақсы. Бірақ айлы түнде оның мүмкіндігі сарқылып қалады. Eclipse қондырғысын құрастырушылар осы мәселені түбегейлі шешті. Олар әскери қару-жарақтың технологиясын қолданған. Барлық элементтерді Action камераға сәйкестендіріп, оларды шағын корпустың астына жинады. Бұл аксессуар GoPro камерасының линзасына бекітіледі. Нәтижесінде жұлдызды аспанның сапалы суретін жасауға болады. Сол сияқты инфрақызыл лампадан тұратын қосымша жарық тағы бар. Eclipse батарея қуатты көрінеді. Камера модулі қараңғы түнекте сапалы суретпен бейне түсіріп береді. Бағасы $500. Алдымен құрастырушылар қажетті инвестицияны жинауы тиіс. Жерден тыс үшді. Үшді Системс компаниясы өзге планеталық материалдан үш өлшемді принтер арқылы басылған әлемдегі алғашқа объектіні таныстырды. Бұл Аркида аталатын ғараш кемесінің кішірейтілген үлгісі. Оны дүниеге әкелу үшін үшді Системс мамандары Аргентинадан табылған темір метеориттің бөлшектерін плазманың көмегімен үстіне шашқан еді. Кейін ерітіндіні желмен араластырып үшді принтерге құйған. Компания өкілдерінің айтуынша, аталған технология болашақта Марс планетасында қолда бар материалдан колония салуға жол ашады. Үшді принтердің шикізат талғамайтынын білеміз. Енді гравитациясы төмен жағдайда объектілерді басып көрмек. Себебі ақыш үкіметі пайдалы қазбаларды ғарыштан іздеуді көздейді. Құрама Штаттарының парламенті тиісті құжатты қарастырып жатыр. Біздің Twitter, Facebook және басқа да әлеуметтік желінің бетінде ашылған парақшаларымызға жазылуды ұмытпаңыздар. Ал хабардың жіберіп алған санын 24 кезет сайтынан табасыз. Келесі жүздескенше онлайнда бір болайық.